2030 жылы елімізде халықты газдандыру деңгейі 65%-ке жетеді. Қазіргі көрсеткіш 60%. Шамамен 12 миллион адам газға қол жеткізген. Мұны энергетика министрі Алмаз Адам Сатқалиев сенатта өткен парламенттік комиссия отырысында мәлімдеді. Мақсатқа жету үшін биылдың өзінде салаға 90 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Осы арқылы қосымша 244 мың адам газбен қамтылған. Алдағы 6 жылда 4 ірі жоба іске асырылады. Мәселен, Талдықорғаннан Үшарал магистральдық газ құбыры тартылады. Сондай-ақ жұмыс істеп тұрған желілердің екінші, үшінші кезеңдерін салу көзделуде.